Армысыздар, қадірмен көрермендер, Сетанта Қазақстан теле арнасы назарларыңызға грэплингтен Арлан Гран-при турнирін ұсынады. Бұл 65 келі салмақ дәрежесіне дейінгі грэплердің гран-при жарысы. 8 мықты спортшының қатысуымен, еліміздегі ең таңдаулы осы салмақ дәрежесіндегі мықтылардың қатысуымен өтетін гран-при жарысы. Және осы сегіздік бұл көрсетілім барысында өзара мықтыларды анықтап, ең соңында гран-при, яғни чемпиондық белбеуді ұтып алатындығын көретін боламыз. Өздеріңіз көріп отырғандай, алғашқы кездесу Еренғайып пен Шуғатаев арасында өтуде. Бұл грэппелер бәсекесі өте қызықты, өте сондай тартынды, және қазақстандық жанкүйерлерге аса танымал емес спорт түрі. Сондықтан біз бүгінгі көрсетілімге арнайы қонақ шақыртқан болатынбыз. Ол Олжас Жолдасов, грэпплер, өзі грэпплер, және осы халықаралық АИГА федерациясының, және елімізде қазақстандық бразилиялық джиу-джитсу және грэпплинг федерациясының өкілі, өзі спортшы, көптеген халықаралық турнирлердің жүлдегері. Олжас, қош келдің. Осы бір көрсетілім барысында өзің грэпплинг спорт түрінің қырсырымен бізді таныстырып отырсаң. Рахмет үлкен шақыруыңызға. Мен өзім ең біріншіден жанкүйер деп сезінем өзімді. ММА болсын, грэпплинг болсын. Қазір мысалға 8 адам, қатысушы адамның барлығы ММА-дан шайқасады. Сондықтан ол не береді бізге? Ол үлкен динамика береді, әсіресе стойкада көптеген әдістер өткізеді. Тек қана партерға бармай, өздері алуан түрлі лақтыру әдістерін қолданады. Жаңа біз көргендей, өте жақсы әдіс өтті. Ол бір аяғынан ұстап алып, екі аяққа кірді. Ол қарсыласы өз жамбасын артқа берді, жақсы қорғанды. Ол берілмей, сол бір аяғына ұстанып алып, ақыр соңында өз әрекетін соңына дейін жеткізді. Бұл үлкен, ол ММА-да үлкен саған көмек болады. Сен ешқашанда өз лақтыру әдісіңді бір рет істей алмайсың. Бәрі қорғана білет, бәрі үйренді. Сен 2, 3, 4, 5 рет талпынуың керек. Соны біз тамашаладық. Бірақ астыңғы астыдан, маунттан өте өзіне ыңғайсыз жағдайдан үлкен күшпен әрі техникамен шыққанын да көрдік мысалға. Оны тамашалау қалай, мысалға балдар қазір бір-бірінің арқасын алып. Арқасын алу төбелесте ол ең бүкіл тиімді тәсіл. Ол одан жоғары не жоғары позиция жоқ, ол доминантность. Оның бразилдықтар оны атауы арстанды өлтіру дейді. Міне, қазір арқасын беріп қойды. Бұл жерде астындағы спортшы еш нәрсе жасалмайды. Еш нәрсе жасалмайды. Оның бір несі, басқаша атауы маталео, ол арстанды өлтіру. Соған ұқсас. Арстанды ештеңе істей алмайды арқасынан. Сен ол төбелес болса да оралмайды да. Ешқандай басымдылық. Иә, негізі грэпплинг біз білеміз, ол ММА-ның жаңа ең бастауы дейді ғой. Грэпплинг қазіргі ММА-да айтуға болады. Ең ММА-да біз білеміз, көбіне күрес тәсілін меңгерген спортшылар қазір басымдыққа ие. Сол бір Хабибтің өзі қазір сол күрес тәсілін көбіне пайдаланады. Ал күрес тәсілімен қоса бұл жерде күрес қана емес, сондай-ақ ауырту тәсілдері. Міне осы мақсатта грэпплинг әрине таптырмас. Әрине. Қазір сіз бір соңғы 10 жылда UFC ең мықты ММА организация дейікші, ешкім қарсы келмейді шығар. 10 жыл бойынша алыңшы бүкіл чемпиондар, басым көпшілігі күрес, күрескен адамдар. Грэпплингтен жаңағы джиу-джитсудан. Ол еркін күрес, грэпплинг, себебі еркін күрес ол өте мықты база, бірақ ауырту тәсілдерін білу керек. Олар екеуі бірге грэпплингке қалыптасады. Қазір әлемдегі тренд сондай, еркін күрес пен грэпплинг бірге лақтыру әдістері де, ауырту әдістері де бірге келеді. Адамдар екеуін де істей алып жатыр. Мысалға біздің тамашалап жатқан мына жекпе-жек қандай динамикада өтуде. Бір-біріне болмай атыр олар.
мынау тек қана күрес емес, күрестік қарсылас емес, бұл характерлердің да қарсыласы, айқасы. Себебі балдар өте шаршатады ондай, ондай темпте жұмыс істеу. Шырайын алып жүр екеу. Әрине, арқасын алса да болмайды. Арқасынан шық бетеді. Ол өте... Соңына жеткіз алмады дейсің ғой, ауыр тұтасымен салмады ғой. Иә, иә, греплинг, греплингта сол қатты темпта жұмыс істеу өзі пайдасын береді. Сен өте жаман жағдайдан шыға аласың. Иә. Қазір Ерен Қайып есепті 10-0-ге жеткізіп тастады. Иә. Бірақ соңғы минут кетіп жатыр. Греплингтің бір жақсысы, мен білемін, астында көбіне астында жатқан кейбір спортшылар астында жүріп жаңа алысқанды қалайды. Yeah. Және ауыр тұтасымен әрбір сәтті жеңіп кетуіне мүмкіндік бар. Бұл позиция ешқандай ол ауыр тұтасымен жасалмайды. Бұл позиция маунт деп аталады. Yeah, yeah. Оның үстінде шығып тұр. Маунтта, бэк маунтта арқасын алғанда 4 ұпайға, ең жоғары ұпайға иеленеді. Себебі қарсыласы ештеңе істей алмайды. Ол гардта жатса, Онда ауыр тұтасын жаса алады. Ал маунт ол болды. Сен тек қана қорғана аласың. Иә, yeah, иә. Yeah. Ешқандай атакың болмайды. Әрине. Шабуыл жаса алмайсың. Негізі бүкіл спортты қалайтын нәрсе ол ережелер. Әрине. Мына ережелер греплингте, джиу-джитсудан қалған нәрселер шынайы өмірде төбелескенде саған ең мықты пайда әкелетін позициялар ең көп балл алады. Мысалы, ол үстінде отырып алсаң, маунт деп аталады. Yeah, yeah. Маунт ол атқа мінеді ғой. Әрине. Сол сияқты. Атқа аудармасы, иә. Үстіне отырып алады. Үстіне отырып алу, үстіне отырып алу десек те болады. И арттан шығу. Олар ең үлкен балға иеленетін тәсілдер. Себебі олар шынайы өмірде ең мықты пайда, дивиденд, иә. Я Ерен Қайып көріп отырғаныңыздай 13-10 есебімен жеңіске жетті. Міне жаңағы бір өткен кездесудің қазір қызықты сәттерін қайталап көрейік. Алғашқы сәттен ақ екеуі де сондай тынымсыз еңбектенді. Мына жерде ол тоқтап тұрады да әдісін. Екі аяқтан бір аяққа шығып, соңына дейін жасады, иә. Алғашқы ұпайларын алған сәт осы ғой. Иә, өте амплитудасы өте жоғары. Ондай тәсілдер әдемі көрінеді. Иә. Yeah. А одан кейін ол бал жағынан өте ауыл көп бал. Себебі көп рет маунтқа отырды, көп рет yeah, yeah. Маунттан шығу үшін қарсыласы арқасын берді, арқасын алу алды. Иә. Yeah. Ол тактикалық жағынан yeah. және темппен жеңді деп айтуға болады. Иә, yeah, бұл жерде